Біз солтүстік Кореяға соғыс жариялаған жоқпыз. Ашығын айтсақ, мұндай болжамның өзі сандырақ. Мұны Ақ үйдің баспасөз хатшысы Сара Сандерс Вашингтонда өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Оның сөзінше, Құрама Штаттар Корея түбегін барынша экономикалық және дипломатиялық қысыммен ядролық қарудан тазартуды көздеп отыр. Бұған дейін Біріккен ұлттар ұйымында солтүстік Корея сыртқы істер министрі Ли Йон Хо мәлімдеме жасап, ақштың өз еліне соғыс жариялағанын айтқанды. Оның ескертуінше, Америка бомбалаушы ұшақтары солтүстік Кореяның әуе кеңістігіне кірмесе де, Пхеньян оларды атып түсіруге құқылы.